Болашақ жайлы фильмдерді көрген кезде толықтай автоматтандырылған зәулім ғимараттар назарымыз аударады. Мұның барлығы көрерменге жайғына сценаристердің қиялынан туғандай болып көрінуі мүмкін. Алайда бүгінде әлемнің түкпір-түкпірінде фантастикалық фильмдердегі үйлерден артық болмаса, кем түспейтін архитектуралық туындылар жасалып жатыр. Ендеше, назарларыңызға болашақта салынатын әлемнің таңғажайып ғимараттарын ұсынамыз. Тайваньдағы шиыршықталған қос қанатты бұл экоғимарат Agora Garden деп аталады. Жоба авторларының айтуынша, нысанның дизайны табиғат пен адам арасындағы үйлесімділікті көрсетеді. 20 қабатты ирек пішінді сәулет туындысы тұтастай жасыл желекпен көмкерілмек. Тіпті әр қабаттың балконында бақша болады. Сонымен қатар Agora Garden күн көзінен қуат алып, жаңбыр суын тазарта алады. Бельгияның белгілі сәулетшісі Винсент Каллебат Эквора атты су асты қаласының жобасын жасаған. Сыртынан қарағанда медузаға ұқсас шаһардың басты ғимаратының ұзындығы 1000 метрден асады. Жоспар бойынша Рио-де-Жанейро жағалауында салынатын қала өңделген пластик қалдықтарынан салынбақ. Қалада ағаштармен бірге балдырларды өсіру жүйесінде әзірлеу жоспарланып отыр. Медуза тәріздес шаһар тұрғындарының жайлы өмір сүруіне барлық жағдай жасалады. Бұл жоба іске асатын болса, әлемдегі кереметтердің бірі болмақ. Кобра мұнарасы. Бір-біріне оралған қос әбжыланды еске түсіретін мұнара жоспар бойынша Кувейт мемлекетінде бой көтермек. Ғимарат құрылысы сонау 2008 жылы басталуы тиіс болатын. Алайда қаржылық дағдарысқа байланысты құрылыс жұмыстары тоқтап қалды. Жоба бойынша ең көп талқыланған мәселе ол жедел сатының қалай дұрыс орнатылуы жайында болатын. Байқап қарасаңыз, құрылысы спираль тәрізді ғимаратқа лифт орнату мүмкін емес секілді. Сол себепті инженерлер мұнара қонақтарын ауада пневматикалық түтік арқылы жүргізу технологиясын ұсынып отыр. Бүгінде жергілікті халық Кобра мұнарасы салынып бітсе, болашақ ғимарат атағына ие болатынына кәміл сенеді.